Бүгін бізде керемет видеоролик, яғни бізде бүгін мега конкурс. Мега конкурс. Мега конкурсқа қатысу үшін сіздер, яғни ол, яғни бас жағын айтып кетейін. Мега конкурстың бірінші орынға, короче, 300 алмаз ойнатады. 300 алмаз емес, 300 алмаз ойнататын, ол өте арзан емес. Екінші орынға, яғни екінші орын айтып кете салайын, оған пиар жасап беретін боламын. Екінші орынға пиар. Ал, достар, екінші орын пиар болады. Пиар менде ол арзан емес, 40 рубль тұрады, 40 рубль. Ал, достар, үшінші орынға келетін болсақ, үшінші орынға, яғни мен модератор ойнататын боламын. Модератор, модератор менде 10 рубль тұрады, достар. Солай, яғни бұл қатысу үшін сіздер, яғни, шарттарды орындау керексіздер. Ол шарттардың бас жақтарын айтып қояйын, яғни осы видеоға лайк басу, одан кейін подписаться ету каналға. Каналға обязательно подписаться ету қажетсіздер. Ол подписаться етпесеңіздер, колокольчикті басу обязательно. Колокольчикті баспасаңыздар, сіздер ол саналмай қаласыздар. Колокольчикті басып, осы видеоға лайк басып, подписаться етсеңіздер, яғни сіздер осы конкурстың, яғни кәдімгі қатысушысы болып саналасыздар уже. Ал конкурстың шарттарына келетін болсақ, осы видеоға лайк басу, подписаться ету, колокольчикті басу, осы видеоны достарыңызға жіберу, яғни өздеріңіздің көптеген достарыңыз бар, сол достарыңызға жіберу. Бұл шарттар негізінде оңай шарттар, өте оңай шарттар. Ал одан кейін астыда тұрған екі спонсорға тіркелу қажетсіздер. Екі спонсорға обязательно тіркелу қажетсіздер. Осы конкурсты маған ойнатып, бәрін істеп беріп жатқан сол спонсорлардың арқасы. Сол спонсорларға тіркеліп және менің видеома лайк басып, менің видеомды контентқа шығаруға көмектесіңіздер. Кәдімгідей көмектесе аласыздар сіздер осы видеоны достарыңызға жіберіп, яғни лайк басып, подписаться етіңіздер. Осымен, короче, не, достар, осы шарттарды орындап, неғып достарыңызға жіберіп тұрсаңыздар, сол кезде сіздер кәдімгідей ұтып қалуларыңыз мүмкін, әбден мүмкін. Жай мүмкін емес, әбден мүмкін. Сол үшін каналға жазылыңыздар, подписаться етіңіздер, тіркеліңіздер.